жеті баламен қалай шықтыңыз ол жерден? Жаяу шықтым. Өзім жеті бала шағаммен қоймай, сәсеттің үш бала шағасын алып алғанбыз. Апамыз кейін таптық. Шашырап кеткенбіз. Сонда сіздер осыдай жарылыс болған кезде үйде ме едіңіздер жоқ әлде? Үйдеміз. Содан жарылыс болған кезде алдыңыздар да шығып кете бердіңіз ба? Үйден қарсап аппақ бірмей шыға деген. Сен кейін біз келін шыққан, мен де шықтым, нан жауға тіреп. Одан кейін балам келді. Тезірек шығыңыздар үйден, шығыңыздар жарылады қазір деді. Содан кейін артымды қарамай жүгіре берді, жүгіре берді, жүгіре берді. Бір машина алмайды. Содан кейін ешқандай машина алмайды. Жейхан сайға бардық, қырға шықтық. Екі аямыз көгеріп, аузымызға су жетпей қалды. Демалып, мыналарға айттым, мен кете беріңдер, айналайын сендер, аман болсаңдар, болды, мен өлмеспін дедім, мына балдарға кете беріңдер дедім, қайтеміз енді. Содан кейін ең артында мен айырылып қалдым, мұлар таппай қалдым. Сөйтіп қырдың басында отырып та, қырдың басында бардым да, осыларды табам деп баламды кездестірдім, үлкен баламды. Үлкен балам айттым, айналайын, бала шағаң кеге бош, мен уайым қылма, мен өлмеспін, мен қырдың басында отыра берейін дедім. Содан кейін балам айтты, мен су әкелемін қазір, ана арықта бар ғой, ағып жатқан жерден. Сол жерден су әкеліп берді. Сөйтіп таппай қалдым, оны да таппай қалдым. Сөйтсем ол мынаның бәрін іздепті ғой. Іздеп мыналар кетіп қалыпты, неге барып, ақпанға барып отырыпты. Бізге енді осы бала шағамызға там керек. Сонымен көшеде қалып кеттік, бардық, келдік. Үйлеріңізден хабар бар ма? Көрдіңіздер ма? Үйлеріңіз өртеніп кетпеген жоқ әлде сау ма екен? Білмеймін ешқандай, еш хабар жоқ. Айта, жібермей жатырмыз. Үй жағдайы вообще жоқ. Мұны көріп көргендер бар ма? Түбіндеміз ғой, тура түбіндеміз. Анау әскери бөлім орналасқан жарылыс болған жерді көрдіңіздер ма? Сыртында поселкеде тұрамыз ғой. Ол жаққа барып тұрмақ түгіл, аяқ басып жүре алмаймыз, қорқамыз. Біз шықтық аман есен. Анау шеттегі үйде паға қайта қалды. Содан қаштық, артымызға қарамай қаштық. Жаңа аяқ қаштық. Сосын қашып қай жерге жиналдыңыздар содан кейін? Жинаған жоқпыз. Жүре бір, екі метр жерге неге шықтық. Жаңа әңгіме. Биік төбенің басына шықтыңыздар ма? Жаңа жерде бар. Су бар екен, су бар жерге жүгірдік қой, су бар жерге. Содан ары қарай немен алып кетті? Автобуспен алып кетті ме? Үкімет автобус жібергенде сол автобуспен комсомолға келдім. Мен келдім. Автобус келем дегенше қанша уақыт өтті? Уже жарты сағаттай кетті, бір сағаттай ма кетіп қалды. Судың қасында отырып су іше бердік, іше бердік суды. Сонымен әйтеуір аман есен коммунизмге келдік. Коммунизмнен бала шағам таппай қалдым. Анау балам жоқ, военный балам тірі ма деп жылап жүрдім осы жерде. Айналайын, менің военный балам тірі ма деймін, аман есен деді. Апа деді, қорықпаңыз. Бала шағам тауып беріңдер маған дедім. Жеті семья қызым, келінім бар, балам бар, тауып беріңдер дедім. Тауып беріп, мен балам өзі тауып келіп, алып кетіп осы жаққа келді. Біз өзіміз жаяу жалаңаяқ іш киіммен қаштық. Этажда тұрады. Тоғыздан Шымкентке бесте жеттік, жаяу ешқандай машина алмайды, екі баламен қаштым. Кешіріңіз, сонда сіз Арыстан жаяу шығып Шымкентке жаяу келдіңіз ба? Жолдан бір екі машинаның багажына отырдық, бөліп-бөліп жолда тастап кетіп жатыр ғой, өзімнің отбасымды аламын деп. Мен осы апаның келінімін. Осы апаның келінімін. Енді үйіміз жоқ. Бізге баспана қылыңыздаршы, өтініш, далада қалдық. Біз іш киіммен жалаң аяқ қашып отырмыз, балдарым аман қазір екеуі. Сол бес жарымдарда жеттік, бес жарымдарда Шымкентке. Тоғызда қашқанбыз. Ешқандай тревога, ешнәрсе болған жоқ. Бірдестен жарылып, спальнидан ұшып түстік, ұйықтап жатқанбыз біз. Да, но страшно было, да? Бетер. Ведь ты, когда ванчаса жарила, да? Да, ванчаса, да.